5-ші қабаттан құлап өлген қыз сол күні пәтерде достарымен бірге көңіл көтерген. Оқиға Қостанай қаласында 30-шы қараша күні таң ата орын алған. Жауын су ағатын құбыр арқылы жерге түспек болған 23 жасар қыз құлап кетіп, сол жерде көз жұмған еді. Экспресс Қазақстан тілшісіне хабарлаған дерек көздердің ақпаратынша, пәтерде 3 қыз бен 1 жігіт көңіл көтерген. Түн ортасында көңілді кешті басқа жақта жалғастырғысы келген 1 жігіт пен қыз есікті сырттарынан жауып кетіп қалады. Ұйықтап қалған 2 қыздың біреуі таң ата оянып, сыртқа шыққысы келеді. Қасындағы құрбысында пәтердің кілті жоқ екенін білген ол, 5-ші қабаттан құбыр арқылы түспек болғанда жерге қарай құлап түседі. Жедел жәрдем жеткенше, өкінішке орай қыз оқиға орнында жан тәсілім еткен. Бір подъезде тұратын көршілері ол қызды бұрын-соңды көрмегендерін және танымайтындарын айтты. 3-4 айдан бері бір жастар жалдап тұратынын естігенбіз. Басқа ештеңе білмейміз. Өзіміз осы жағдайды кеше естідік, дейді көршілері. Қыз құлап кеткен үй жаңадан салынған. Тұрғындардың көбі жаңадан көшіп барған. Экспресс Қазақстан тілшісі 5-ші қабаттағы 3 пәтердің де қоңырауын басып көрді, бірақ ешкім есік ашпады. Бұған дейін қыздың 5-ші қабаттан құлап кеткенін және оқиғаның абайсызда болғанын хабарлаған едік. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.